Құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 6-шы тақырыптың С тобының есептеріне байланысты бірнеше есепті мысал ретінде қарастырайық. Мысал үшін, 6-та 7-ші жаттығудың бірінші есебі. Бұл жерде біз берілген өрнекті бөлшек түрінде жазуымыз қажет. Сіздер жақсы білесіздер, минус 1 дәрежесін түрлендіріп жазатын болсақ, ол 1 бөлінген А болады. Және де бұның минус 1 дәрежесі ол дегеніміз 1 бөлінген b-ны береді. Ортақ бөлім ретінде екеуінің көбейтіндісін аламыз. Сонда мынаған b-дан мына жерде адам береміз. B-ны 1-ге көбейтетін болсақ, b-ның өзі шығады, қосылған a. Мінекей бастапқыдағы мына бір өрнекті бөлшек түрінде жазып алдық. Немесе, үшінші есеп. Бұл жерде бөлшек түрінде жазуымыз қажет. Ең алдымен x-тің өзін жазып алайық, қосылған y-тің минус 1 дәрежесі деп отырғанымыз 1 бөлінген y-тің 1 дәрежесі. 1 дәрежені жазбаймыз. Көбейтірілген x-тің минус 1 дәрежесі деп отырғанымыз 1 бөлінген x-тің 1 дәрежесі. Қосылған y-тің өзін жазамыз. Минус 1-ді түрлендіріп жазып алдық. Енді бірінші жақшаның ішіне ортақ бөлім y-тен беретін болсақ, мына жерде y-тен береміз. Тең ортақ бөлім y болды. Ал мында x, y қосылған 1 қалды. Көбейтілген екінші жақшаның ортақ бөлімінде x болады. Сонда мынаған x-тен берсек, 1 қосу x, y деген жауапты аламыз. Ал енді бұл жерде көбейтуді орындайтын болсақ, онда x, y қосылған 1-дің квадраты бөлінген x, y деп жаза аламыз.